Төртінші дәріс. Ақпараттық ресурстарды құқықтық қорғау. Жоспар бойынша, бірінші авторлық құқыққа тоқталамыз. Авторлық құқық және сабақтас құқықтар туралы заңға тоқталамыз. Компьютерлік программалардың құқықтық дәреже бойынша жіктелуі. Ақпаратқа қол жеткізу туралы заң. Жалпы авторлық құқық дегеніміз не екен? Авторлық құқық түсінігінде авторға тиесілі шығармашылық еңбек нәтижесінде пайда болған ғылыми, мәдени және әдеби өнер табыстар, мүліктік және жеке мүліктік емес құқықтар жатады. Сонда авторлық құқық дегеніміз программалық бұйымды әзірлеуге қатысты автордың құқықтық жағдайын анықтайтын заң шығаратын нормалар жиынтығы. Авторлық құқықтың екі түрі бар: мүліктік және мүліктік емес. Мүліктік құқық дегеніміз ол біреуге қолданған кезде қаржылық табыс алуға мүмкіндік береді. Ал мүліктік емес құқық туындыға автор болуға және сол туындыға автордың беделіне нұқсан келтіретін өзгерістерді енгізуге қарсы тұруға мүмкіндік беретін құқық. Немесе автор немесе авторлық құқықты иеленуші туындыға өзгеріс енгізуге рұқсат етуге немесе керісінше рұқсат етпеуге құқылы жағдай. Авторлық құқықтың объектілеріне мыналар жатады: әдеби туындылар, драмалық және музыкалық драмалық туындылар, сценарий туындылары, хореография және пантомима туындылары, мәтіні бар немесе мәтіні жоқ музыкалық туындылар, дыбыс бейне жазу туындылары, кескіндеме, мүсіндеме, графика және бейнелеу өнерінің басқа да туындылары, қолданбалы өнер туындылары, сәулет, қала құрылысы, дизайн және бау саябақ өнері туындылары, суретке түсіру туындылары және суретке түсіруге орайлас әдістермен жасалған туындылар, карталар, жоспарлар, нобайлар, безендірулер және географияға, тафография мен басқа да ғылымға қатысты үш өлшемді туындылар, электронды есептеуіш машинаға арналған бағдарламалар және өзге де туындылар жатады. Авторлық құқық объектілері болмайды. Олар бірінші ресми құжаттар және олардың ресми аудармалары, мемлекеттік нышандар мен белгілі, яғни жалаулар, елтаңбалар, ордендер, ақша белгілері және өзге де мемлекеттік нышандар мен белгілер, халық шығармалары, оқиғалар мен фактілер туралы ақпараттық сипаттағы хабарлар. Яғни бұл айтылғандар авторлық құқыққа жатпайтындар. Авторлық құқық объектілеріне мыналар жатады: яғни туынды шығармалар, жаңа айтылып кеткендей, яғни олар аудармалар, өңделген дүниелер, аннотациялар, рефераттар, түйіндер, шолулар, эссенировкалар, музыкалық өңдеулер және басқа да ғылым, әдебиет пен өнер шығармаларын өңдеулер және жинақтар, оларға энциклопедиялар, антологиялар, деректер базалары және материалдарының іріктелуі және немесе орналасуы жағынан шығармашылық еңбектің нәтижесі болып табылатын басқа да құрама туындылары. Яғни бұның ішінде қарап отырсаңыздар, авторлық құқық алуға мысалға біздің мысалы математика, информатикаға қатысты болатын болса, кәдімгі кітаптар, оқулықтар, электронды оқулықтар немесе басқа да дәрістер жинағы сияқты сондай туындыларды жатқызуға болады. Туынды авторы рұқсат етуге немесе тыйым салуға құқылы. Туындыны әртүрлі формада қолдануға, яғни баспа түрінде немесе дыбыстық жазба түрінде. Туындыны көпшілік алдында орындауға, пьеса түрінде немесе музыкалық туынды ретінде. Туындыны жазуға, фиксация яғни компакт дискіге немесе сандық бейне дискіге. Туындыны эфир, радио, кабель немесе спутниктік арқылы таратуға. Туындыны өзге тілге аударуға, туындыны өңдеуге тыйым салуға құқысы бар. Яғни осы заттардың біреуінің авторы болса, ол осы заттарды яғни жария етпеуге өзінің құқығы бар. Басқа біреудің жарияламауына, тыйым салуына құқығы бар. Авторлық құқықты қорғау белгісі. Яғни авторлық құқық алған кезде әр адамда мынадай авторлық құқығы бар деген белгі болады. Ол мынау біріншіден үш элементтен тұрады. Олар: бірінші, қоршауға алынған латынша С әрпінен. Екінші, айрықша авторлық құқықтар иесінің есімінен, атауынан немесе. Үшінші, туындының бірінші жарияланған жылынан тұратын авторлық құқықты қорғау белгісін пайдалану мүмкін. Мысалға міне төменде жазылып тұр.
Яғни, қоршауға алынған латыншасы деген дөңгелектің ішінде С әрпі. Мысалға, Арман ПБ баспасы 2019. Аты жазылған және жыл жазылған. Егер өзге дәлел болмаса, қорғау белгісінде көрсетілген адам айрықша авторлық құқықтың иесі болып саналады. Авторлық құқық және сабақтас құқықтар туралы заң 1996 жылы Қазақстанда қабылданған болатын. Ол негізінен ғылым, әдебиет және өнер туындыларын, спектакльдерді, қойылымдарды, фонограммаларды, программалар мен тағы сол сияқтыларды құру және пайдалануына байланысты пайда болатын зияткерлік меншік саласындағы қатынастарды реттейді бұл заң. Соның ішінде біздер енді электронды есептеуіш машинаға арналған бағдарламаларды қорғауға тоқталамыз. Электронды есептеуіш машинаға арналған бағдарламалардың, соның ішінде операциялық жүйелердің бастапқы мәтін мен объектілік кодты қосалғанда кез келген тілде және кез келген нысанда жасалуы мүмкін барлық түрлерінде қолданылады. Ол заң 24-ші бапта, осы заңның 24-ші бабында электронды есептеуіш машинаға арналған бағдарламаларды және деректер базасын еркін көшірмелеу, электронды есептеуіш машинаға арналған бағдарламаларды кері жазып шығу деп аталған. Оның ішінде бірінші пункт бойынша ЭМ-ге арналған бағдарламаның немесе деректер базасының данасын заңды түрде иеленетін адам автордың немесе өзге айрықша құқықтар иесінің рұқсатын алмай және қосымша сыйақы төлемей туындыны пайдалануға. Біріншіден, ЕМ-ге арналған бағдарламаға немесе деректер базасына оны пайдаланушының техникалық құралдарында жұмыс істеу мақсатында ғана жүзеге асырылатын өзгерістерді енгізуге, электронды есептеуіш машинаға арналған бағдарламаның немесе деректер базасының жұмыс істеуіне қажетті, оның мақсатына сәйкес кез келген іс-әрекетті, соның ішінде ЕМ-нің бір электронды есептеуіш машинаның немесе жүйені бір пайдаланушы зердесіне жазу мен сақтауды, сондай-ақ автормен жасалған шартта өзгеше көзделмесе көрінеу қателерді түзетуді және жүзеге асыруға. Екіншіден, электронды есептеуіш машинаға арналған бағдарламаның немесе деректер базасының көшірмесін тек қана архивтік мақсатқа және электронды есептеуіш машинаға арналған бағдарламаның немесе деректер базасының түпнұсқасы жоғалып, жойылып кеткен немесе пайдалануға жарамай қалған жағдайда заңды түрде алынған дананы ауыстыру үшін ғана жасауға немесе жасауды тапсыруға құқылы. Бұл орайда электронды есептеуіш машинаға арналған бағдарлама мен деректер базасының көшірмесін осы тармақтың бірінші тармақшасында көрсетілгеннен басқа мақсаттарға пайдалануға болмайды және электронды есептеуіш машинаға арналған бағдарлама мен деректер базасының данасын иелену заңды деп тану тоқтатылған жағдайда ол жойылуға тиіс. Екінші тарауы бойынша ЕМ-ге арналған бағдарлама данасын заңды түрде иеленетін адам автордың немесе өзге де айрықша құқықтар иесінің келісімінсіз және қосымша сыйақы төлемей объект кодын көшіруге және бастапқы мәтінде өзгертуге немесе егер олар осы адамның электронды есептеуіш машинаға арнап өз бетінше жасаған бағдарламасының кері жазылып шыққан бағдарламамен өзара іс-әрекет жасай алатын өзге бағдарламалармен өзара іс-әрекет жасау қабілетіне жету үшін қажет болса, мынадай шарттарды сақтаған жағдайда бұл әрекетті жүзеге асыруды өзге адамдарға тапсыруға құқылы. Яғни, бірінші, өзара іс-әрекет жасау қабілетіне жету үшін қажетті бұл адам бұрын басқа деректерден ала алмаған ақпарат. Екінші, аталған әрекеттер ЕМ-ге арналған бағдарламаның кері жазылып шыққан өзара іс-әрекет қабілетіне жету үшін қажетті бөліктері жөнінде ғана жүзеге асырылады. Үшіншіден, кері жазылып шығу нәтижесінде алынған ақпаратты электронды есептеуіш машинаға арнап өз бетінше жасалған бағдарламаның өзге бағдарламалармен өзара іс-әрекет жасау қабілетіне қол жеткізу үшін ғана пайдалануға болады. ЕМ-ге арнап өз бетінше жасалған бағдарламаның басқа бағдарламалармен өзара іс-әрекет жасау қабілетіне қол жеткізу үшін қажет болатын жағдайларды қоспағанда оны өзге адамдарға беруге болмайды. Сондай-ақ, оны өзінің түрі жағынан ЕМ-ге арнап кері жазылып шыққан бағдарламаға едәуір ұқсайтын электронды есептеуіш машинаға арналған бағдарламаны әзірлеу үшін немесе
авторлық құқықты бұзатын болыс, басқа да кез келген әрекетті жүзеге асыру үшін пайдалануға болмайды. Үшінші тарауда бұл баптың ережелерін қолдану электронды есептеуіш машинаға арналған бағдарламаны немесе деректер базасын қалыпты пайдалануға орынсыз залал келтірмеуге тиіс және автордың немесе AIM-ге арналған бағдарлама немесе деректер базасына айрықша құқықтың өзге де иесінің заңды мүдделеріне негізсіз қысым жасамауға тиіс. Бекіту сұрақтары бойынша авторлық құқық дегеніміз не? Авторлық құқықтың неше түрі бар? Авторлық құқық объектілері, авторлық емес құқықтық объектілері және құқық және сабақтас құқықтар туралы заңның арнайы баптарына тоқталыңыз.